Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен өте дәмді және оңай тез жасалатын салат дайындаймыз. Біздің салатымызға копченый куриный рулет, жұмыртқа, кирешки, жүгері, қияр және салат жапырақтары қажет болады. Ең алдымен видеодағындай барлық ингредиенттерді турап шығасыздар. Салатқа қосылатын ингредиенттердің барлығы видеоның астындағы описаниеда жазылған. Барлық ингредиенттерді турап болған соң, тұзымызды және майонезімізді салатқа қосып жақсылап араластырамыз. Біздің салатымыз дайын. Видеода көрсетілгендей салат жапырақтарын астына төсеп, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Егер де сіздерге біздің видео ұнаған болса, рецепттеріміз сіздерге пайдалы болған болса, бізге лайк басып, комментарий жазып тіркелуді сұраймыз. Сіздерге ас болсын, келесі кездескенше сау болыңыздар.